Жа, мен қожайынның үйіне барайын. Ё-моё. Ой. Ё, қожайын қайда екен? Шалам, шалам. Ей, Піло, Піло. Кім келді мынау? Ашсайшы есікті конкретно. Ё-моё. Е, ашсайшы. Кім мынау? Ё. Кімсің сен? Ғой, май. Кімсің? Мен кім едім мен? Кімсің? Мен нуппін. Менің атым Нуп. Нуп? Қумаш? Я. А, атың кім? Менің атым Нуп. Жай емес, сен просың ғой? Нуп. Түрін қарашы сен, өз түрің өзің. Тоқта, мен есік жаба салайын. Так. Зато суық кіреді. Е, айтпақ, сен ютубер дейді ғой біреулер. Иә, ютубермін. Е, е. Кімсің сен, соны айтшы маған. Мен нуппын. Менің мамам нуп болған. Менің папам білім, піломен жүрген сол кезде. Менің мамам нуп кіріп алған. Содан кейін менің папам мен мамам жүріп кеткен. Мамам нуп, папам піло. А, сонда сен папаң про болсын, сен папаңға тартып тұрсың ғой, да? Иә, мен дауысым, менің дауысым мамама тартқан. А, ну, ну. Нупсың ғой, да? Жақсы кір. Е. Есік жап, есік ат. Не, мынау менің үйім. Ей, шықпа екінші этажға. Үйің немене бәле сенің? Шықпа. Сенің. Не? Керемет үй. Душың бар ма сенің? Бар. Міне тұр екен ғой. Қазір мен туалетке отырып алайын. Ей, сасытасың. Бал. Жоғал. Ой, бәле, сасып жіберді ғой. Ё-моё. Есікті ашып қояйыншы бар. Әдемі. Так, душқа түсіп алайын не, кет. Суын ағызсайшы ау. Шық давай. Не, өлмаші, өтінем. Өлмаші, ал. Е, өлмаші. Дұрыс жүре, зато үйімнің полын жуасың. Мен ба? Иә. Мен ба? Ей, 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 менде не бар екен көрдің бе сен? Мен промын. Ойбай, ойбай, қоям. Ал, Піло. Не? Сен машинаң бар ма? Бар. Маған да көрсетші. Машинаға ештеңе істеуші болма. Ой. Артымнан ер. Ешқайда ештеңе алма. Жарайды. Менің үйім бұл. Тек қана менің үйім. Я, жүрше. Бол. Міне мынау менің машинам. Йой. Нормально ғой мынау. Емана, мен мінейінші. Мінбе. Міне алмайсың сен бұны. Ой, жарайды. Өзі ғана міне алмады. Нуптар машина міне ала ма? Міне алады. Мен әкем мінген, бірақ ол кісі піло. Сонымен сенің әкең про болды ма? Иә, иә. Ақырын ей. Е, Піло. Не? Мен ем көрсетейін ба саған? Ема, менің үйім керемет ше. Ішінде әдем бар. Е, анандай ағып тұрады бізде. Не ағып тұрады? Анандай нәрсе. Қала. Мен үйім, мен үйім, мен үйім. Йо, үй қаяқтан анау? Міне тұр ғой. Әдем шығар. Мынау ма? Иә. Фу, не мынау, фу? Кір ішіне, әдемі. Ё-моё, сасып жатыр ғой. Мә, ана қураған ағашты не істейсің? Әй, кет. Құр давай, жынды ғой мынау. Кеттім мен үйге. Е, тоқта. Қуады ғой. Е, е. Піло. Не? Саған бірдеңе айтайын. Не айтасың? Маған тамақ берші. Тамақ жоқ үйіңде не? Ей, стейк берші, стейк бар шығар, тым болмаса. Ей, мен үйімде тамақ жетеді ғой. Промын ғой. Берші конкретно. Давай, ей, ұрма кір. Ақтөс сені тістеп алады мен ұрсам. Ой, жарайды. Так, есік жабайын. Тоқта, мен өзім білем. Мына жаққа отыр. Қай жаққа? Мына жаққа отырсай, отырсай ана жаққа. Ай. Көше. Так, не жейсің? Стейк. Стейк? Жақсы, тоқта, мен саған Стейк. берейін стейк. Лақтыр, лақтыр дейді ғой. Мә, істей. Рахмет конкретно. Дәмсін ай. Картинка сен салдың ба? Жоқ, бұл өте қымбат картинкалар. Қаладан сатып алып келгенмін. Мынаны бұзу керек. Нені? Картинканы. Неге? Шой. Тиіспе, ей. Тупой. Мынау не бәле мынау? Өзім тамақ жеп аламын. Әдемі. Өзім печенька жеп алайын. Қазір таман жедім. Я братишка. Не братишка? Өзің братишкасың. Жүрте екінші алға шығып. Алмаз! Алмаз! Әкел, бір стагын әкіп кеттің, әкел. Тиіспе менің алмаздарыма. Алмаз! Менің алмаздарыма тиіспе деймін. Әкпел бер. Әкпел бер, басын кесіп алам, әкпел. Қолындағы неге? Қылыш, алмазный қылыш. Ол немене қылыш деген? Көресің бе? Иә. Міне. Ай! Ё-моё, менің төрт теңгемді кетірдің. Сен бәле. Ей, мал. Әкел маған ана алмазды. Мә, ал. Әкел. Мә. Ал. Басын кесіп алам, әкел тез. Ай, стойты маған лақтырасың, сосын берем. Мә. Тез әкел анан. Мә. Бермесең өлтірем. Мә, ал. Бірақ та мен Мен жезін кетірдім, сен төрттен. Түсінесің ба сен, мен жезін өмірім түсінесің ба сен? Не дейтін да, құрсын мал. Кетші давай. Құрсын мал. Не, не ал. Мен үйіммен тағы да танысқың келе ма? Ауладарын көрсетейін ба? Артымнан ер. Сен түрің бір нұпқа ұқсамайтын про секілді бәлекет екенсің. Е, қашадан секілем. Қашадан секілем. Е, аяғың ауырады. Е! Аяғым сынсын демейсің. Мынау менің ыстық суым. Берсей, көрсейін. Көрсей, көрсетейін да. Е, шөп жеймін мен. Яғни. Міне, мынау менің баням. Е, мынау немене, мынау, мынау. Мынау менің ваням, іші сәл-пәл суып қапты, что-то мен. Так, мына жақтан бір. Ойбай, аяғым, аяғым, аяғым. Аяғыңа не болды? Мынаған кірші. А, мынау ыстық су емес па? Иә, иә. Кірші анаған, не конкретно. Аяғың не сенің? Тоқта, мен мынаны былай. Е, машина. Мынаны мына жаққа салайын да, мына жаққа салсайын. Так, так, енді мынаны жандыру керек. Иә, палкалар бар. Палка уголь. Алмазым да алып. Солай. Қаяққа кетті анау? Қаяқта? Ақтөс көрмедің бе? Қаяқта анау? Ей, плө! Қаяққа кетіп қалды әлгі жындыны? Қуама. Атым тұр. Ей! Мә, мен гена, мен боксқа қатысқам, атаға бергеле. Е, бергел, футбол ойнайық. Футбол. Мына топты сен теуіп аласың ба? Жоқ. Тепсей? Жоқ, али. Мынаның ішінде бірдеңке бар, мынау. Ах ты. Ол бұл тор ғой, тор, тор шықсай. Шық давай. Шықтым, шықтым. Ойна бә. Сен бәле. Міне енді барлығымен танысып алдың. Мына жақта хауыз, мынау менің бұрынғы туалетім болған. Кәне, көрсетші. Көресің бе? Есігін ашайын ба? Не мынау? Драконның басы. Қалай алдың оны? Я, бұл жаққа кіруге болмайды сен. Мына жаққа кіруге болмайды. Мына жаққа ма? Иә, кірмейсің. Е, ма. Мына жақта чё-то. Ештеңе жоқ екен. Мынау менің машинам. Осылай, осылай, иә. Е, айтпақшы, плө. Иә. Мен сенің үйіңе, сенің жаныңа ұйықтасам бола ма? Шай ма, сен сасып тұрсың. Е, душ керек маған, айтпақшы, шомылып. Бәл, әкеме тартайын. Ой, бәле. Ой, бәле. Ой, ей, бас. Ей, тоқта. Шықпайсың ба, мал? Тұшық қала жаздадың ғой. Рахмет. Сен болмасаң, мен өліп қалатын едім. Жүр, душқа түсесің. Сасып тұрсың әйтпесе. Эх, сен. Ойбай, мына жақтан есік ашық қалыпты. Кір давай үйге. Еман. Ойнама есікпен. Белгіңде ойнама, чөлде липа. Не дейді мынау? Ал, мынаған түсіп алшы. Соған түсіп ал. Енді мына Пантални черный, бля, дельфина. Ондай ән айтпасайшы. Ей, анаған сүртін, ана сүлгіге. Мен жақсы. Тағы тамақ жейсің ба? Жоқ, менде уже 4 стейк бар. Біреуін жеп қойдың ба? Иә. Қарным қайтадан ашты. Айтып қояйын, сен мына жақта ештеңе алушы болма, алады екенсің. Не ойлап? Мынаны көріп тұрсың ғой. Мынау немене? Мынау менің киімдерім, тиіспе. Вау. Жайлы төсек. Жаман ырымды ойнап айтам. Неғыл дейді мынау? Не, мынау менің үйім енді. Йой, әдемі. Ю, е. Ей, қойсың ақырын. Ей, жүрейік, далаға шығып саған бірдеңке көрсетсем. Не көрсетесің? Қала, мынаны адамский длипті дейді. Қайсыны? Длипті. Липті ма? Липті емес, длипті. Дрипті десей? Иә, длипті. Адамский длиптіні бүйтіп істейсің. Кін? Е! Ай! Аяқ сынды ананың, ё. Аяғым! Айттық қой саған. Ойбай, ақырын деп, аяғың ауырады деп. Ема, су! Ей, ей, түспе андағы суды алып. Немене бар бұда? Балық бар. Е, қандай ат? Әшеу жейтін балықтар бар. Жақсы. Жақсы. Так. Е, баулым. Не? Мына жерде шақты бар екен. Ах, аяғым. Түспе! Ё-моё. Түспесей, Жоқ, түспесей. қорқынышты ананың ішінде. Не бар екен білесің ба? Не бар? Ано бар, Пеннивайз. Пеннивайзды сен қайдан білесің? Мен оны мамамның ағашының баласының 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 мамасының баласының дағының баласының Не деп кеттің? баласының баласының баласынан көргем. А! Пу, үйің іші дегенің боқ сасып тұр ғой. Мынаны неден істегенсің мына үйді? Мынаны мен батпақтан. Батпақтан? Иә, батпақтан. Батпақтың жек көрген батпақты? Иә. Мен батпақ жек көргем, әдемі батпақтың дәмі. Шай маш? Дәмі, дәмі керемет. Батпақ жейсің ба сен? Иә, мен қарным ашады ғой. Сол кезде мен батпақ жеймін. О, тупой. Е, мына жақта бірдеңке бар деген алдында. Пеннивайз деп оны айтамын. Сен жердің бәрінде Пеннивайз деп ойлайсың ба? Иә. Жүре кет те ұйықтаймыз. Сендей адамдарды жейді. Ей, менің үйіме ұйықтайсың ба? Қай жақта ұйықтайсың, айтшы тез. Мен сенің төсегіңе ұйықтаймын. Жүр. Е, ойнай ме? Не? Мен диванға ұйықтаймын. Диван деп қой ана ас үйдегі тақтайға. Тақ, тақ. Орындық. Орындық, орындық. Мен мына Соған ұйықтайсың ба? қабырғаға жабысып. Ей. Не? Бері қара. Не болды? Мынау менің үйім. Дәл, неме ал, чоттан сенің үйің болса Ей. неме ал? Бірдеңе алады екенсің. Же. Айрам. Жақсы. Жарайды, Давай алмаймыз. мен ұйықтаймын, шуылдама. Жарайды. Тыныш жүр. Менің үйім бұл. Менің. Ё-моё, бүгін бір. Ё-моё. Ё-моё. Так, мынадан астай саламыз. Ё, Клё. Клё ұйықтап жатыр. Ё-моё. Так. Ё, қайнамаз бар ғой, мынаны қайтып ұрлаймын. Давайте, бірақ алайын. Ема! Қайнамаз бар блюдо. Давай смело осыны жаратып. Бір не аламын? Бірақ ештеңе алмай ақ қояйын, тығып қояйын барып сундугыма. Ал давай, кеттім. Ё-моё, осы бір жаман бөлді.